Қадір түні қашан болады? Қадір түні Рамазан айының соңғы 10 күндігінде келеді. Айша анамыз, Алла оған разы болсын, пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Қадір түнін Рамазанның соңғы 10 күннің тақ түндерінен іздеңдер деген хадис жеткізген. Сондай-ақ Ибн Аббастан радиаллаху анху, пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Қадір түнін Рамазанның соңғы 10 күнінен қалған 9-шы, 7-ші және 5-ші түндерден іздеңдер деген риуаят бар. Ғалымдардың айтуынша, жұп күннен тақ күнге өткен түн Қадір түні болмақ. Яғни ол 20-сынан 21-не, 22-сінен 23-не, 24-нен 25-не, 26-сынан 27-сіне, 28-нен 29-на қараған түннің бірінде келмек. Яғни Рамазан айының соңғы 10 күндігіндегі тақ күндерді назарда ұстаған жөн. Ал мұндай күндердің саны 5. Сондықтан мұсылман қауымы көп жағдайда осы түнді күтеді. 2022 жылы Қадір түні қай күнге бекітілді? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мүфтият Қадір түнін сәуірдің 28-нен 29-на қараған түн деп бекітті. Алла тағала Қадір түні жасаған құлшылықтарыңызды қабыл етсін. Келесі видеоларда Қадір түнінде қандай құлшылық жасау керектігін көре аласыздар. Видео ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Келесі видеода кездескенше, ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух.